Қымбатты көрермендер, Арайлы таң бағдарламасы одан арай өз жұмысын жалғастырады. Тағы да бір мәрте естеріңізге сала кетейін. Қымбатты көрермендер, бүгін кешкілік, яғни 25-ші қараша күні кешкілік 18:30-да Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармония залында тамаша кеш өтеді. Өздеріңізге белгілі көптеген республикалық конкурстардың лауреаты, композитор Бейбіт Оралының тамаша кешіне шақырамыз. Ал Бейбіт Оралұлы және де өзінің шәкірттерімен бүгінгі Арайлы таң бағдарламасына қонақта. Мінекей өздеріңізге таныстырайын тағы да бір мәрте. Бейбіт Оралұлы композитор Ақтөбе облысына құрметті азаматтардың бірі десек те болады. Және Тамсан тобы мен Лана топтары. Қош келдік. Қайырлы таң. Бейбіт аға, бүгінгі бірден айта кетейін, тақырыбымыз шайға байланысты. Шайдан алдырып отырмыздар Арайлы таң бағдарламасының шайынан. Бейбіт аға, шайға байланысты ғой бүгінгі тақырыбымыз. Соған байланысты сауалды шайдан бастағым келіп тұр. Көптеген елді көрдіңіз, жалпы Қазақстаннан басқа қандай елде жалпы шайдың дәмін көрдіңіз ғой енді. Қазақтан басқа қандай елде де мықты шай жақсы көреді екен жалпы. Содан бастайықшы әңгімені. Ай, білмеймін, осы қазақтың қою күрең шайынан басқа шайды марапат. Шай енді ол жаңағы Қытай шай, Қытайда да ішет, үндіде де ішет, жаңағы Цейлонның да шайы да бәрі жақсы ғой. Әркім өзінің шайдың өз қасиеттері, емдік қасиеті болсын, адамның тонус дейді ғой, адамның көңілін жадырататын шайлар көп қой. Бірақ мен енді ондай көп шайды басқа елдерде іштім деп айта алмаймын. Әңгімені шыны керек. Қазақтың қойы күрек шайын ештеңе жетпейді қысқасы. Ән жазарда шай ішіп отырып шабыт келе ме? Болады. Ондайлар бола ма? Жалпы көбісі мына өнер адамдары кофе ішіп отырып көбінесе көптеген мына үлкен ойларды жалпы ой бөліскенде бірге отырғанда жалпы адамның көңілін қан жерататын кофе сияқты, бұл да шай адамға үлкен өзінің ықпалын береді. Енді қасыңызда шәкірттеріңізбен өзіңіз таныстыра кетесіз бе? Тамсан, Лана деп топ қойдыңыз. Мен мына шетте отырған біздің Лаура деген қарындасымыз, Назым екеуі, бұл Лана тобы, дуэт қой, топ деп айтуға болмайды, дуэт қой, екі қыз. Одан кейін мына Айжан, мына Ақторғын, тағы Бағдат деген жігітіміз бар. Ол келмей қалды енді, келмегенде бұл жерде енді жағдайларға байланысты. Иә, ол Тамсан тобы. Жалпы айтайын дегенім, мен ең бірінші алғашқы қарлығаш деп айтады. Тамсан тобы бұрын қыздар болатын. Қазір біреу академияға түсіп кетті, басқа жағдайлармен. Қазір сол бір Бағдат деген жігітіміз бар. Осы мына екі қыз, Ақторғы мен Айжан. Өз алдына осы трио Тамсан қылдым да, Лана жаңа айттым, осы. Қазір осы біздің Бейбіт Оралының шығармашылық, жастар шығармашылық орталығы деген атпен осы филармонияның қабырғасында жұмыс істеп дайындалып жүргенімізге бір жарым жылдай болды. Осы жалпы жергілікті биліктің... Иә, енді айта кету керек, әрине ол үлкен рахмет біздің әкімшілікке, әкімге, жалпы біздің осы арнайы мені шақырып, енді айтты ғой беке талай қанша осы Қазақстанда, Алматыда талай әншілермен жұмыс істедім көптеген жылдар. Енді өзіңіздің туған өңіріңіз Ақтөбеде осылай бір өнер ордасын ашып жастарға бір тәлім тәрбие беріп, өмірде жинаған тәжірибеңізбен бөлісіп деген сияқты. Сондай ұсыныс жасағаннан кейін міне осы бір жарым жылдай болды кастинг жарайлап осы Ақтөбе жұртшылығы біледі жастардан. Осы таңдау алған осы біздің қарлығаштарымыз осы. Қазір Құдайға шүкір халықтың алдында талай концерттер де беріп жүр. Бірге шығып та осы аудандарға да шығып айттық. Осы Ақтөбе қаласында президенттің алдында да өнер көрсетті. Енді мынандай сауал туындайды. Бұл қыздар, бұл топ дуэт деп жатыр жаңа. Ән тек қана сіздің әндеріңіз орындай ма әлде басқа да композитор ақын ағаларымыз әндерін орындай бере ма? Да, жалпы менің әндерімді орындайды. Жалпы. Иә. Енді қыздарға сауал қояйықшы. Екі топқа да бірдей сауал десек болады. Бейбіт ағамызбен жұмыс істеген қалай екен? Өте жақсы. Деп айтсам қателеспеймін. Ағайдың түсінісу жағынан барлығымыздың жағдайымызға кірісе кетеді. Сол түсініспеушілікпен қарайды десең бе? Әрдайым. Түсіністікпен де? Иә. Түсініспеушілік. Түсіністікпен қарайды. Кешірім сұраймын. Иә. Енді аға, бұл топтармен араларыңызда қазір продюсерлермен келісімшарт дегендей болады, ондайлар бар ма? Қалай екен? Жоқ, бізде... Онда біліп отырайықшы. Иә, ол керек қазіргі заманда.
себебі ол әркімнің өзінің жаңағы шарт дейді ғой. Шартсыз қазір ешқандай жұмыс, еңбекақының өзі трудовой договор дейді ғой, келіп салған алған. Онсыз болмайды әрине, бірақ біз мемлекеттік ұжым, біздің мына облыстық филармония мемлекеттік ұжым болғаннан кейін біз ондай жеке мына продюсер мен әншінің арасындағы ондай контракт сияқты әңгіме болған жоқ. Бірақ жеке өзіміздің арамыздағы бір келісім, сондай бір форматты қазір мен ойлап жүрмін. Себебі бір-екі жағдайлар болды. Мысалға мен дайындаған қыздарым басқа жаққа кетіп қалатын жағдай. Біреулер жаңағы енді елдің алдында жүр ғой. Мысалға ай бізде осы топ деп өздеріне қаратып алғысы келетін қазір бар ғой ондай жағдайлар. Сондықтан мен жалпы сондай продюсерлік контракт дегенге соған қарсы емеспін. Мысалы жақын арада ол болады деген ойламын, иә. Тамаша, қымбатты көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Сауалдарыңыз болса, хабарласуға болады. 222-333 телефон нөмірі. Арайлтан бағдарламасы тікелей эфирде. Әрине, енді бүгінгі концертке келсек, аға. Тәуелсіздіктің 25 жылына байланысты 25 танымал ән деген екенсіз. Жалпы сіздің әндеріңізді біз білеміз. Сонау Нұрбенен, Роза Рымбаева айтқан. Бұл жылға бар, одан кейінгі ауылға әндері бар. Иә, иә. Сол орындаған әншілер келе ме осы концертке? Содан бастайық. Енді мына осы бүгін 25-ші жұлдыз дейді ғой. Мына біздің қарашаның 25-ші жұлдызды күні 25 танымал әнмен еліміздің тәуелсіз қалғанына 25 болуына байланысты деп осылай белгілеп қойғанбыз. Басқа жағдайларда да басқа концерттер болуы мүмкін, бірақ бүгін сондай атпен өзіміз сондай дайындалып жатырмыз, бүгін кешке болады. Иә, біздің осы халқымызды, көрермендерімізді концертке келіңіздер деп иә шақырып қойғым да келеді. Бір жағынан осы Ақтөбеде құрылған жастар, иә, осы жас бұл концерттің жалпы мақсаты осы біздің жастар орталығының тұсаукесер кеші деп айтса да болады. Осы отырған қыздар бар, оның үстіне осы біздің филармонияның әншілері бар, Алматыдан шақырылған қонақтар да бар, жұлдызды қонақтар деп айтамыз. Өмірқұлай Ниязов, Абай Бегей сияқты біздің осы қазіргі жұлдызды әншілер де келеді. Сондықтан концерт өте жақсы болады деген сенімдемін. Көңілді кеш болады деп есептеймін. Бұрын еститін едік, осы бейбіт ағамыздың әндерін аға буын өкілдері, апаларымыз, сонда Роза Рымбаева, Бақтияр Тайлақбаев, сонда әншілер ондай дейді. Енді қазір жас буынды да тыңдаймыз ба? Енді жалпы мен қазір өз репертуарымның көбісін осы біздің Ақтөбенің жастарына, біріншіден тек қана осы біздің тамсанлан топтары емес, филармонияның әншілерінің, осы біздің Ақтөбенің жас әншілерінің бәріне мен қазір сыйлап беріп жатырмын. Бұл бір. Екіншіден жазып жатқан әндердің бәрі көбісі ақындар, Ақтөбе ақындар. Сөзіңіз, аузыңызда ағам. Жалпы мен естейм, сырт елдерде, шетелде әншілер осы бейбіт ағаның әндерін орындап жүр деп. Сол қаншалықты рас, өзіңіздің аузыңызда естейікші. 90-шы жылдардан бастап осы біздің Азия дауысы болды. Содан кейін сонда келген әншілерден бастап енді Моңғолиядан бірінші орындады, Филиппинадан, Индонезиядан, Шри-Ланка. Бұзырғада. Европаға келсек, Швеция, Литва, Латвия дің әншілері орындады мен әндерімді. Бір көплетін қазақша, бір көплетін өз тілінде орындады. Қазір сол әншілер орындай жүрме өз тілінде? Енді білмеймін, қазір көп қатынасы. Бірақ енді орыстың нелерін енді жаңағы Бозжорға нанасы болып белгілі ғой, ол сол арқылы. Сол сияқты Афина деген орыс қазір әншілері орындады кезінде. Енді қазір білмеймін, ондай қара қатынасымыз үзіліп кетті. Қазір өз елінде айтып жүр деп айта алмаймын да, бірақ орындағаны рас шетелдің. Хабарласқан көрермен бар екен, қабылдап көрсек. Қайырлы таң. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Тыңдап тұрмыз. Бейбіт оралуын көргенімізге қатты қуаныштымыз. Жалпы естіп едік, жаңағы сіз осында келіп қаламызға қалады деп, осы біздің қаламыздың мәдениетін көтереді деп, солай емес па? Бәрекелді, рахмет көп. Рахмет. Қаламыздың мәдениетін көтереді деп жатыр дейді. Сол рас. Біздің қаламыз мәдениетті қала ғой. Мен жалпы қайда жүрсем де, Алматыда, Астанада болсын, мен Ақтөбеге өзім көңілім толып жүреді. Өзімнің туған жерім, туған болғаннан кейін Ақтөбені мен жалпы біз айтады ғой, төрт қаланың қазір үлкен мегаполис болайын деп жатыр. Сонда жоспарға кірген қала, өркениеті бар, мәдениеті бар. Әрине, бір кездері маған көп сұрақ қояды, осы біздің оңтүстікке қарағанда біз Ақтөбенің неге әншілері аз, неге дамымаған деп.
Енді мүмкін сол ол жағынан өзімнің бір қосар үлесім болады шығар деп ойлаймын. Бірақ қазір Құдайға шүкір деймін, мына жастар отыр ғой, міне жастардың көзінше. Қазір біздің бастамамыз, бағытымыз жаман емес. Жалпы біз қай регионнан болсын, Ақтөбе кем емес, артық болмаса. Бәрекелді, рахмет көп-көп Бейбіт аға осы студиямызға келіп, арнайы көңіл уақыт бөліп, және де осыны өзіңіздің құрған топтарыңызбен, Тамса Лана топтарымен келгендеріңізге рахмет айтамын. Қазір сіздерге де шығармашылық табыс тілейміз, әрдайым өсіп, өркендеп осы Ақтөбе атын шығаратын жастар болыңыздар дейміз. Рахмет. Сіздерге шығармашылық табыс, бүгінгі концертіңіз сәтті өтсін дейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, студия қонағымен қоштасқанмен сіздермен қоштаспаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, кезек жарнамада.